Бұл даудамайсыз Гүлмир Абықаймен біздің бағдарламада саңсыздық қаршы ол жоқ. Алматының кейін қосылған мінекей жаңа ауданы, жаңа үйлер, әдемі әсем. Тұрғындар осы қоныстанғанына бір жылда болған жоқ. Көбінесе мүмкіндігі шектеулі жандармен жағдай төмен отбасыға берілген. Алайда құрылыс басындағылар мүмкіндігі шектеулі жандардың енді далаға шығуында шектеп тастағандай. Себебі мінекей мынандай кіреберісте арнайы арбаға мүгедек жандарға арналған пандус жоқ. 2018'de anam da maşına pitet 200 bin. Жарты басын сүйегі жоқ, басында бес кистасы бар, жақын арада опухоль таптаспен амалыз келіп, екі көзі көрмейді, құлағы естімейді. Түсіргенде құлатып ала жаздадым. Қапсы үйі болады, бірақ үйдің пандусы болмай берді. Біздің кейіпкеріміз бірінші қабатта тұрады. Иә, өте жақсы. Десе де, мүгедек арбамен мүмкіндігі шектеулі жанның осындай мынадай баспалдақтан түсіп шығу әрине қиын. Қазір ханым өзінен сұрап білейік. Бізді есік ашып дайындалып жатқан сияқты, иә? Амансыздар ма, саламатсыздар ма? Дау-дамайсыз бағдарламасы Гүлмир Абықай келіп қалды. Қош келдіңіздер. Сіздерді асыға күттім, көп күттім. Осы 2018-ден бері уже 7 жылдай болып қалды. Анашымның осылай арбада танылған, осылай инвалид болып қалған бірінші группа. Осы август айында осы үйге көшіп келдік. Аллахтың қалауымен пандус бойынша қиналдық. Бармаған жерім жоқ болды. КСК, акимат, депутат, управление жилья. Кәдімгідей есіктерін тоздырдым. Бардым, олар ертең деп документ жинай дейді, документтерін бәрін тапсырам. Әлі жоқ ответтер ол кісілерден. Сондықтан сіздерге жүгіндім. Мәдинаның жасы 26-да. Аяқ астынан арбаға таңылған анасының қамқоры да, жалғызы да өзі. Бірінші КСК-ға звондадым. КСК номерін алып, ол кісі айтты, акиматқа барасың деді, біз шешпейміз деді. Акиматқа барып енді документ тапсырасың деді. Қандай дедім, осы үйсіздің атыңызда екен. Одан кейін көршілердің бүкіл этажынан қол қоюды жинайсың деді, соглашение. Одан кейін көршілердің бәріне айтып шықтым, осы өзі қол қойып бере аласыздар ма, менде осындай жағдай болып тұр деп. Бәрі келісті, бәріне қолды алдым. Бәрін жинап документ тапсырдым. Акимат Наурызбайский акимат айтты, я болды, бір айдан қойып береміз деді октябрьде. Жарайды деп октябрь түптік әлі жоқ. Анасы бірінші топ мүгедегі. Оның далаға шығып кіруіне ыңғайлы пандус жайын қозғағалы жарты жылдан асыпты. Құрылыс компаниясынан бастап бәрін қатырамыз деген мәслихат депутатына да жүгінді. Тыңдайтын құлақ табылған емес. Мирас Нұрланұлы деген. Сол кісі айтты, одан олар көмекшілер айтты, күте тұрыңыз, күте тұрыңыз деп, осылай уақыттар өтіп кетті. Одан депутаттың номерін берді, Болат Ибрагимұлы. Ол кісіге бардым, ол кісі бар қабылдамай қойды. Ол кісі айтты, мен көмектесе алмаймын, мен шешпеймін деді. Алибек деген өзінің бір көмекшісі номерін берді. Ол кісіге звондап едім, мен де шешпеймін ғой, күтемін дедім. Бір апта өтеді, екі апта өтеді, бір ай өтеді, қайтадан звондап сұраймын, не болып жатыр, қандай жаңалық болып жатыр деп. Кешіріңіздер, сіздерге қоя алмайтын шығармыз, өйткені сіздер кетіп қалуы мүмкінсіздер дейді да бұл үйден. Мен айттым, біз мына үйден кетпейміз, бұл біздің үй, Аллахтың қалауымен берілген біздің үй, біз қайда барамыз, бізге пандус керек, сосындай диагнозы бар, бүкіл документтерін жібердім. Ой, мен шеше алмаймын деді, ол управление жилядағы номерін берді кісіні. Екеуіне звондап едім, олар да айтты, біз де шешпейміз деді. Мінекей Мадина айтып отыр, сонымен осы бір пандус құрылысқа қатысы бар деген алты мекемеге жүгірген, өкінішке орай бәрінде бас тауға соғылып қайтқан. Жалпы осы үйдің құрылысын саған компанияға жүгіндіңіз ба? Олар қандай жауап айтты? Қазақстройдан КСК барып жүгінді. Бірақ Қазақстрой айтып та жоқ, біз уже салмаймыз. Өйткені осы жаз күні контрактылар бітеді екен үйімен. Құрылысты салып бітіп кетті деп па? Иә. Салып бермейміз. Қапсы үй болады, бірақ үйдің пандусы болмайды енді. Бұл қалай сөйлейді? Соны мен түсінбедім. Контракты бітті болды деп. Екі мың он сегізде анамды машина алып кетеді 200 бен. Содан екі ай комда болады, одан кейін осылай төсек тартып жатып қалады. Диагнозы общее заболевание, бұл жерде жарты басын сүйегі жоқ, басында бес кистасы бар, одан кейін жақын арада опухоль таптаспен амалыз келіп, жақында больницадан шықты, екі көзі көрмейді, құлағы естімейді, кішкентай бала сияқты недееспособный адам бұл кісі.
Одан кийин суу деген приступ көп болот. Сондан мына больницага жакын туруп жатырбыз. Одан кийин скорый жиі келет. Одан кийин врачтардын айтуу кеңес бергени далага 1 саат күндө чыгуу керек. Мыйына кислород бару керек деп. Оган мен чыгарайын десем, пандустан чыгара алмайм. Мына лестницадан. Осылай жүрүп калам да, мамама жаным ашыйт. Ала ашка алмай терезеге карап отурат. Жүрөгүн ауырат бул кисиге карап. Свет анамыздың төсек тартып жатқанына 6 жыл. Кезінде Алматының бір ауданында жер комитетін басқарған жоғары білімді азамат еді. Енді не тіл, не еш жоқ. Шығатын кезде ер адамдар іздеймін көшеге шығып, немесе машинаны тоқтатам, попросите, мысалы көмектесе бере аласыз ба, осының үстіне жағдайым болып тұр деп. Мәдина жалғыз басты ананың жалғыз қызы. Шешесін күту үшін оқу жұмысын тастады. Қазір қараушысы да, мемлекеттен тағайындалған әлеуметтік қамқоршысы да бір өзі. Мамам осы 90 килограммдай болады, үлкен. Бұл кісінің тұрғызының өзі қиын. Мен өзім жас қыз болғаннан кейін коляскаға отырғызға да өте қиын. Бұл кісі қырсығады, жылайды, кейде судороги болады, приступтары болады. Бұл кісі өзі кішкентай бала сияқты ғой қазір, не дееспособный болғандықтан. Таңертең тұрғызам, барып жуындырғызам, көтеріп апарып. Одан кейін көтеріп апарып кухняға отырғызып шай тамағын беремін, сөйтіп түскі асын беремін, кешкі асын, сондай уақыттар өтеді. Тек қана күтумен. Иә, мінекей көз алдымызда 7 жыл бойы далаға шығу үлкен проблема, мұңға айналған науқас адам жатыр. Әрине, бірінші топ мүгедегі, жүре алмайды өздігінен. Оның үстіне қырсыққанда дәл осы үй бұйырыпты, бірақ та бұл жерде пандуста жоқ, сондықтан енді оның тек қана өмірін емес, дала көруінде шектеп тастаған мына жерде. Бұған жалпы пандусқа елімізде қазір кім міндеттеледі және кім оны салуға тиісті? Оның о баста құрылыс салынған кезде үйдің пандус мәселесін кім тексереді? Бұл мәселені міндетті түрде егжей-тегжейін анықтаймыз, себебі біздің бағдарламада заңсыздыққа жол жоқ. Пандус мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған қолайлы саты. Заң бойынша оны жергілікті атқарушы билік орнатуы тиіс. Қадағалаушы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық. Бұл тағдыр деп ойлайсыз ба жалпы шоғарда? Қалай ойлайсыз? Алланың сынағы шығар. Бұл да бір өзіміз ойлаған жоқпыз шыны керек. Өйткені сол күні мен өзім жегем үйіне бара жатқанмын, түн бұрында осындай бір хабар келді. Сол өміріміз өзгерді 360 градусқа. Мәдинаның шын тілегін Алла қабыл етсе керек, анасы 4 айдан соң көзін ашады. Жарты бас сүйегі жоқ, адам көрсе шошырлық күйде болғанымен, жүрегі соққанын көңілге демеу етті. Бұл жатқан өзінде жарты бас сүйегін алып тастады, остановка сердца болды бірнеше рет. Одан дәрігерлер қорқытты болды, мен аппаратты өшірем болмайды деп, ұзақ уақыт болып кетті деп. Ол кісілерге жалынып жүрдім, жоқ өшірмеңіздер, бәрі болады деп. Шағын үстел үстінде екі шыны, екі қасық, екі тілім нан. Бұл үйде бәрі жұп-жұбымен. Бірінің жанын екіншісі іштей ұққан, ана мен қыздың ғұмыры өтіп жатыр. Шоқтан көр осылай отырғанына шүкір деп айтам. Жалғыз емессің. Иә, жалғыз емеспін. Емессің жанында. Қасымда анам бар. Оған да тәубеге отырған, саған да мың шүкір. Жалпы осындай енді бір-біріне сүйеу болып, бар жоқ екі адам бір-біріне демеу болып отырғанда, олардың ең құрмаса сыртқа, табиғатқа, таза ауаға шығуға мүмкіндігін шектеп отырған, әрине мына құрылысқа қатысты біз бұл мәселені міндетті түрде даудамай шешеміз. Әйтеуірі әупірім деп өзі бастап Мадина, мен қосылып және алдымыздан бір ер азамат шығып шығарып алдық. Мен енді қазірден уайымдап тұрмын, енді қалай кіргіземіз деп. Иә, сол енді. Мынандай жерлерде ең құрмасына көтеруге болады, иә? Бұл жақтан көтере аласыз ба бұндай? Жоқ, бұл вообще ыңғайсыз. Дүкендерге кіріп шығуға мүмкіндік бар ма? Мүмкіндік жоқ, өйткені бұлар келмейді. Біздің подъезді көргенде ол кішкентай да, мынандай қоятын болсақ жетелдер жалып жасайтын ау не деп. Менің айтқаным электрический пандус деген бар. Ол ашылады, жиналады. Ешкімге кедергісі жоқ. Имаманды түсіруге де ыңғайлы да, бет саласың, басасың кнопканы, түсіреді и жиналады. Тез сияқты, еңсіз сияқты, иә, былай зымырап кетеді. Иә, зымырап кетсе сияқты. А мен бұл кісіні ұстап үлгере алмай қалдым ғой. Иә, байқаймын далаға шығып еді, бұл кісі де күлімдеп, жүзінен нұр құйылып, иә. Ұнап жатыр ма? Ұнап жатыр. Енді екі ай бойы адамның далаға шықпауы, ыстық үйде отыруы, қапырық. Аха. Дала қандай болып тұр екен? О, қандай болып тұр екен? Жақсы.
бірақ ыстық қой енді қыстың қатты қысы е. Көңілді апамыз е. Деп кішкен таза ауамен тыныстап алыңыз. Иә. Жалпы пандусқа олар қаншалықты жауап берді? Тағы ол сұраққа мен жауап бере алмаймын. Қалай телевидение келеді, солай келесіздер е сонда? 3 миллион теңгеден басталды. Бір айдың ішінде оны бәрін сейміз. Мен сеймеймін сіз. Көп қабатты үйлердің ауласын күтіп баптап, мәпелейтін пәтер иелері кооперативі не дейді? Жалпы пандусқа олар қаншалықты жауапты? Сіз осыған дейін келдіңіз, иә? Иә, келдім. Маған сол Қазақстройдың договоры бітеді, сондықтан олар құрып бермейді деді. Баста. Құрып бермейді депті, бізбен келісімшарт бітеді дейді. Қазір барып анықтайық, жүріңіз. Пандус бізге қарамайды енді. Журналистпын, түсіру тобынан келіп отырған аты-жөнім Гүлмир Абықай. Дамир аға, менде бір-екі сұрақ бар еді сізге. Кейде тұратын мына мүгедек жандардың пандусы жоқ кіреберістерде да, пәтерлерде. Оны салу тұрғызу кімнің міндеті? Оның? Тағы ол сұраққа мен жауап бере алмаймын. Иә, бар бастықтардан сұрайсыз. Пандус жалпы КСК-ның міндетіне кіре ма? Жоқ. Кенешкан міндетіне кірмейді. Ал сіздер бірақта жаңа баштықтарға айттыңыздар, иә? Иә, айтамын. Мадина, сіз танисыз ғой, иә? Келеміз ғой. Иә, иә. Мадина танимын. Протокол жинады тұрғындармен, әкімшілікке барды. Застройщиктің пандустары жаңа механический қойылып тұр, электрический емес. Подъезге ол электрический сәйкес келмейді. Оны қойса жаңа адамдар ары бері жүргенде кедергі жасайды. Бұл жерде шешілмейді деді. Мінекей бұл Мадинаның жалпы пәтер иелері кооперативі екінші келген мекемесі болатын. Бірінші арнайы компанияға хабарласты, екінші осында келді. Одан кейін әкімдікке бардыңыз, иә? Осылай 6 ай өтті. Пәтер иелері кооперативінің жауабын естідік шынында да. Мен сізді енді сезіп тұрмын. Бұған біздің мүлдем қатысымыз жоқ, пандусқа басқа жаққа барыңыз дейді. Біздің алдымызда енді әкімдік және арнайы құрылыс компаниясы. Жүріңіз, аттандық. Міне, алдымызда Наурызбай аудандық әкімдігі, қалаға кейін қосылған аудан, жаңа аудан, қарқынды құрылыс жүріп жатыр. Ал енді бой көтерген зәулім үйлердегі пандусқа кім жауапты? Жүріңіз, қазір білейік. Ол сұрақты былтырғыдан бастап көтергенбіз, екі жыл бойы көтеріп келе жатырмыз. Біз өткен жылы 2020 жылы үлкен комиссия құрғанбыз. Комиссияның құрамында бүкіл банық мүгедектік қоғамдық ұйымдарын адамдарды шақырғанбыз. Зәулім үйлердің кіреберісіне пандус қою Алматыдағы ең өзекті мәселе. Қалаға соңғы қосылған Наурызбай ауданында 341 көпқабатты үй бар. Оның 90%-ында пандус жоқ. Біз Қазақстрой компаниясына шыққанбыз, неше түрлі бағанағы депутаттарға айтқанбыз, спонсорлар іздегенбіз. 3 миллион теңгеден басталды, соңында 750 мың теңге бұл кісінің анасына өзінің сұрауы бойынша біз тапқанбыз. Пандус стандартқа сай 6-8% еңіс болуы тиіс, 5 түрі кең тараған. Пандусқа ағаш және пластик материалды қолдануға болмайды. Айтып отырған айтының бәрі рас па? Осындай әңгіме болды ғой оларыңызда, иә? Иә, болды. Біз бірінші рет келдік мамамен. Бұл кісінің номерін де білемін, сөйлесіп айтатынмын. Осындай жағдай болып жатыр деп. Депутат осылай айтып жатыр, управленшілер осылай айтып жатыр деп осы кісіге мәлімет береді. Бұл ауданда 3399 мүмкіндігі шектеулі жан бар. Оның 1041-і бірінші топ мүгедегі, яғни өздігінен қозғалып жүріп тұруға мүмкіндігі жоқ жандар. Компанияға сіздер міндеттеген дұрыстар ма? Енді бұл тұрғын үйді жаңа салған кезде Алматы қаласы құрылыс басқармасы, архитектура, газ, бет, солардың бәрінің стандарттарына өткеннен кейін әлеуметтік әлеуметтік басқармасына арнайы бөлім бар. Осы пандустардың бағанағы заң бойынша бекітілген өзі стандарттар бойынша пандустар кіріп шығуының бәрін басқарма бар, соларды қабылдап алады. Мен қазір мына жерде қандай пандустар қой мына? Мадинаның анасына арнайы пандусты мінекей қазір Наурызбай ауданық әкімдігінің өзі 3 аптадан кейін қойып береміз деген уәде берді, иә? Әрине, бұл уақыт аралығында біздің үлкен мүмкіндігіміз бар. Қазір осы жерден тікелей құрылысты жасаған компанияға аттанамыз. Свет апайымыздың кіреберісіне пандус қашан орнатылады? Бұл мәселені анықтаушы мінекей жанымызда компания өкілі, сонымен пандус салына ма?
Сіз ба Болатұлы деген? Жоқ, мен Дархан Марқұмов. Міне компания өкілін арнайы алып келдік. Сол кісі келу керек еді, негізінде сол кісінің бетіне айтып, мамамды көрсетейін дедім, өйткені қазан айынан бері 2023-тен бері мен ол кісіге түсіндіріп те айттым, сіздің де анаңыз бар ғой деп те айттым, адамгершілікке салсаңызшы деп, бірақ ол кісі мен депутат екем деп бәріне көмектеспеймін ғой деп дегені маған жауабы вообще маған қанағаттандырған жоқ та. Мамамды көрсетейін деп едім сол кісіге. Көрсін, мынаны өзі түсіріп көрсін анамды. Сіз компанияға хабарластыңыз, иә? Мен бәріне хабарластым. Бәрі отказ берді маған. Одан амалым жоғына мен телевидениеге жүгіндім. Қалай телевидениеге келеді, солай келесіздер, иә, сонда? Жоқ, ондай бізде ондай жоқ қой енді. Енді неге маған жауап беріп, неге маған жазбайсыздар? Жоқ, бізде от проект бойынша бізде пандус бар, иә. Оны вот сразу салмасқа оны. Жоқ, ол металлический пандус, дұрыс қой, сізге металлический керек емес қой, сізге электрический. Бізде проект бойынша электрический деген жоқ. Түсінесіз бе? Енді осы жерге арнайы сізге келіп тұрмыз. Мен сенбеймін сіз. Ну, давайте көреміз оны. Проект бойынша бізде металлический пандус бар. Иә, оны дұрыс айтасыз. Бірақ электрический емес. Сізге ана екі темірді. Иә, иә, дұрыс. Жоқ, біз қазір вообще айтам, вот сондай қойған кезде өздеріңіз коляскаға отырып өздеріңіз түсіп көріңіздерші. Сөзі түсінесіз жан айғайын, вот инвалид кісілердің. Мен анам ғана емес, қаншама инвалид кісілер бар, сондай жерден түсе алмайтын. Бұл проект қой енді, проектінің госэкспертиза өтеді ғой. Сіздер ма енді? Жоқ, ол госэкспертизадан өтеді ғой ол проект. Біз сіз үшін қазір оны электрический деп жасаймыз. Да, сіздің өтінішіңіз үшін. Сонымен есікті ашып кіргізесіз ба, Дархан мырзаны? Жоқ, кіргізесіз ба? Аха, жүріңіз сал. Мен өзім әйел ретінде ол кісіні ұстай алмадым. Әрине, арбада, когда еще вниз, ол ауыр болып кетеді екен да, ана кісі де бар. Мына бір екі үш төрт бар жоғы 5-6 не ғой баспалдақ, бірақ содан шығу өте қиын болды. Енді мына қыз балаңа қыз шығарып жүр, бірақ соңғы рет декабрьде шығарған. Декабрьде, иә. И то больницаға алып кетті, и алып келді. Соның арасы бір 5-6 минут қана шығар. Дұрыс далаға да шықпайды. Вообще шығара алмайсың. Колясканың өзі 5-6 килограмм шығар, анам өзі 90 килограмм, ойланшы, енді мен өзім қалай көтеремін ол кісіні. Қалай түсіремін мынандай жерден. Алты мекемеге барып енді бұлына түсіруге болады, анасын үйге тастайды, анасын аунап кетуі мүмкін, тағы басқа мысалы ары бері жүгірген. Бірақ мінекей арнайы енді біздің бағдарламада білесіз, даудамайсыз шешім табу керек, сол шешім табу үшін осы жерде біз арнайы келіп отырмыз, иә? Ұрсу үшін емес, шешу үшін. Вот, сіз өзі келіп отыр, сонымен айтқандай, бір айдың ішінде оны бәрін істейміз. Сонымен 6 ай бойы бір-бірін түсінбеген, яғни қандай лифт немесе қандай пандус қоямыз деген мәселе мінекей әп-сәтте шешімін тапты. Енді біз де күтеміз, сонда соңына дейін орнатқанда міндетті түрде келіп, сосын кеше Света анамызды әбден қиналып бүйтіп түсіріп едік сол кезде, иә, бірге түсіріп, сонымен біз де осылай мәселенің даудамы шешіміне куә болайық. Осы автоматтық пандустың ерекшелігі батырмасы бар және 250 салмағын көтере алады. Мына есікті ғана біреу ашса көмектесіп кіргізіп алып, ары қарай өтіп, батырмасына басып, подъемнигі өзі астына түсіп, шығып алуға және көтеріп үйіне кіруге болады. Жақсы болды, енді больницаға барсақ та, күнде далаға шығарсам да, ауа жұтып қыдыртсам да, әйтеуір ыңғайлы болатын болды, маған қиын болмайтын болды. Мінекей араға үш апта салып, біз қайтадан дәл осы үйдің алдында, кейіпкеріміздің үйінің алдында міне компания өкілі Дарханмен кездесіп отырмыз. Сонымен бүгін бізді қуантатын жақсы жаңалық бар ма? Иә, бар. Біз енді уәдені бердік, енді уәдені жасадық. Аха. Ал Мадина саламатсыз ба? Мінекей біздің кейіпкеріміз. Сонымен мәселе даудамай шешімін тапты ма? Иә, тапты. 6 айдан бері таппаған жауапты даудамайсыз бағдарламаға және сіздерге көптеген алғысым шексіз. Және де басқа да бір ұжымдарға, ұйымдарға осының бәрін істеп жатқан және Дархан мырзаға да рахмет, осылай атсалысып көмектескеніне. Ал онда көрейік анаңыз қалай шығады. Енді арбамен түсу жеңіл болды ма? Жеңіл болды, иә. Аха. Сендердің арқаларың ғой. Жақсы көмектесті, Алла разы болсын. Сатылы пандус деп аталады. Мәдинаның анасын түсіріп кіргізуге ыңғайлысы осы болды. Тетігін арнайы пәтерге орналастырып берді. Кілті өз қолында. Үйден өшіп, үйден қосамыз. Ең бастысы бұрынғыда қиналу, адамды күту, шақыру жоқ, иә. Өткенде біз бағдарлама аясында дәл осы анасын түсірген болатынбыз. Жүрдеш. А, өзіңіз-ақ. Кіргізіп. Мхм.
Мама? Beş yıl garantiyanın kiyin tağda kelimizde. Ese kerek jumıstar bolsa, onu obязательно isteyimiz. Podezde, üyde bolsun. Birinciden bizde kaupsizdik en bastısı kereken bilemiz onu. Osılayşa, uzak aylar boyu kordalanıp, birneşe esikterde attağın tüytküldü mesele daudamay şişimin taptı. Endi ara qarata kıdırıp, serüendep, ya? Qayra qabardıñızdar en birinci çıkasap? Больницага. Сразу больницага бардык. Одан кийин осы аулада кыдырып жүрдүк. Даудамайсыз багдарламасына жана да сизге Гүлмира ханым жана да башка уюмдаштыргандарына көптөгөн рахмет. Биздин өмүрүбүз кадимден жеңилдеди. Анамды да чыгарып, жеңил чыгаратын болдум. Бурунда мен жарты саат кететин болсо, азыр 5 мүнөттөн одан да аз убакыт кететин болду. Өтө ыңгайлуу, күчтү жасалып берди. Рахмет. Şeyde arğaray ömürüm daudamaysız ötet dep oylaym. Biz arğaratay ömürleriniz tek qana daudamaysız bolsun. Anañız dalağa köp çıqsın, sapawağa, tazawağa. Al en serüenge kettik. Осылайша Алтай алашапқын болған пандус мәселесі біздің араласуымызбен даудамайсыз 2 аптада шешімін тапты. Арғартай бағдарламаны әріптесім Асқарбек Қазанғаптың репортажы жалғастырады. Қандай мәселе екен, бірге көрейік. 2018 жылы жол апатына ұшырадым. Бұл жердегі сүйек етінен ажырап кеткен. Аман қалғанына шүкір деймін боламын. Қандай рұқсатқа келсін? Кіруге. Білдім, жауап бермейді, сіздер шығарып жіберемін деген. 70-тегі әкесі қарағанша жанында кеп жары неге қарамайды? Бірге тұрып кетеміз деген ортақ ойларыңыз жоқ па? Жоқ. Редакциямызға хабарласқан алматылық азаматтың жан айқайы бізді бейжай қалдыра алмады. Бірнеше жыл бұрын Парахат Амановты көлік қағып аман қалды. Алайда соққы салдарынан денсаулығынан айырылып, мүгедекке айналды. Күтімі қиындаған шағында отбасынан да ажырады. Сорақсы сол әлі күнге мемлекеттен тиісті мүгедектік мәртебесін ала алмай келеді. Ендеше бұл мәселені даудамайсыз шешіп көрейік. Бізге берген мекенжай бойынша келдік. Алматыдағы Шаңырақ ауданындағы міне осындай жалдамалы пәтерлердің бірінде тұрады екен. Ассалаумағалейкум. Даудамайсыз бағдарламасы. Сіз Парахаттың папасымын. А, жақсы. Парахаттың жалғыз күтушісі қазір өзіңіз ғой, а? Өзім, иә. Өзім боламын. Жақсы, енді Парахаттың өзіме таңсыз ассалаумағалейкум. Ой, қолыңызды қатты көтермей қойыңыз. Ал, құрметті көрермендер, енді біздің бүгінгі келудегі басты мақсатымыз Парахаттың жалпы оқиғасын тыңдау, енді барынша қолдан келгенше заңдық тұрғыдан көмегін көрсету. Енді сырт көз көрерменнің өзі ойлауы мүмкін, бір қарағанда тұрыңызшы мына. Тұрғанда мына өзі тұрып тұр, өзі отырып тұр. Бұл кісіге мысалы мүгедектік мүгедек болатындай не болуы мүмкін деген сұрақ туындауы мүмкін. Сол сұрақтың жауабын өзіңізден естісек, сізден қазіргі уақытта қандай мәселе не сізді мазалайды? Ассалаумағалейкум. Мен Аман Парахат 2018 жылы жол апатына ұшырадым жолдан. Содан бір аяқ бір қолым істемей қалды жөнді. Енді сол күні түнді бір аяғымнан жүре алмаймын. Қолымды түсіріп жүрсем аяғым істемей қалады. Қолымды көтеріп жүрсем аяғым жартылай істеп жүреді әйтеуір. Аллаға шүкір, сол Алланың қалауымен осылай жүрмін енді денсаулығым. Қараңыз, сонда апат салдарынан сізге тек қана қолға аяққа зақым келді ме, әлде іш құрылысқа бас? Ішкі құрылысқа бауыр екіге бөлініп кеткен, соған операция болды. 4-5 омыртқада грыжа бар, белде грыжа бар, не жамбас сүйек шытынап сынған, сол енді ауырып аяқ қажап жатыр. Мына жерден түсінген бойынша етім жұлынып кеткен ба? Иә, етім жұлынып кеткен, соны тартып тастаған. Мына жерде сүйек қысып қалған бірі. Мына келбет иіліп тұратын жерін қысылып қалған. Еш ішінде сынып кеткен.
Алаканды ашып жумаласыз ба? Жоқ, жоқ. Ондай қатты көтеріп не ала алмаймын мен болғаны осы. Іштеңке сүйе алмаймын. Тамақ шайды мен сол қолмен жем. А бұл жақтың мысалы қимылдамау себебі неде? Бір қысылып қалған ба нерв? Нерв, главный нерв тамырлары қысылып қалған. Кішкене көп сөйлеп жүрсем, біреуге грубый сөйлеп тұрғандай болып, дауысым солай қысылып қалған. Бір емес, екі мәрте ВТК-ға бардым, енді одан пайда болмағаннан кейін сіздерге хабарласуыма тура келді. Апаттан бері арада 6 жыл өтті. Алайда әлі күнге мүгедектікке өте алмай келуі екіұдай ой қалдыруы мүмкін. Парақаттың құжатын дайындаған дәрігердің жұмыс ауысқасын бұл шаруа жайына қалыпты. Бір-екі мәрте талпынғанмен еш нәрсе өнбей көңілім қалды дейді. Жақсы, қазір орнымыздан тұрып көресіз, өткен былай бір қараған кезде сіздің қадырда иығыңыз түсіп кеткен сияқты, ол не себепті? Міне уже мына жердегі сүйек етінен ажырап кеткен, міне ам төмен. Бір аяғым қысқа, бірінен бірі қысқа, екі сант, екі саусақтай қысқа аяғым. Мен жүріп тұруым қиын. Мына қолымды бүйтіп көтеріп жүрмесем, аяғым сіресіп қалады, істемей қалады. Яғни мына қолыңыз өз өзіңізге бағынбайды ғой? Бағынбайды. Тамақ қас көтере алмаймын, ұрышқа жаза алмаймын, только солақай ғана. А сізге қойылған диагноз қандай нақты? Диагноз негізі ниеттен деп қойылған болу керек. Мына документтерін онша көп түсінбейтін болғаннан кейін документ жағынан онша көп оқыған жоқпын документтерін. Енді врачтар өздері қарап түсінетін шығар дедім де, өткіздім документтер. Екі мәрте ВТК-ға бардым, ол мен толық болмағанда үшіншісінде де не алмағаннан кейін қолым бір сілтеп әйтеуір осылай жүрмін енді. Енді құрметті көрермендер, бұл жерде парақат неге өзі құнттамады, неге құжатын соңына дейін жеткізбеді деген кейбір көрермендер сұрақ туындауы мүмкін. Бірақ бұл жерде айта кететініміз, өз аяғын өзі әрең алып жүрген азамат, оның үстіне қазір сол апаттан кейін табыс көзінен бәрінен қағылып, осы байшақтың кезі осы жаққа байланып, әкесінің күтіміне қарайлап қалды. Енді бұл жерде сізді осындай жағдайда соңына дейін жеткізбей қалдырып кеткен көріп отқан сол кезде дәрігерлер болса айтатыныңыз бар ма? Өздері білетін шығар енді, көріп отса. Енді ары қарай өздері көмек қолын созатын шығар деген үміттемін, басқа ештеңе айта алмаймын. Дәрігерлердің кезінде берген жолдамасы болғанмен құжатты дер уақытында құнттамағасын мүгедектік алу мәселесі жолда қалды. Әйтпесе медициналық әлеуметтік сараптамадан өтсін деген қағазда мөрде басылған. Арада жылдар өткесін, оның қазір күші жоқ. Енді қараңызшы, енді апаттың болғанына бірнеше жыл болды, дұрыс па? Сіздер енді бұл жақта жалғыз қамқоршы, былайша айтқан кезде жалғыз күтушісі қазір өзіңіз болып жүрсіз ғой? Иә, өзім азаннан кешке шейін қараймын, күнде сол келіп кеткеніне бәрін қарап отырамын. Менің басқа жағдайым жоқ. Жасы 70-тен асқан Нөксбай ақсақал парақаттың панасы. Басқа сынақ түскесін амалдың жоқтығынан 40-тағы ұлының тамағын беріп, киімін жуып нәрестедей өбектейді. Былай қараған кезде жасыңыз 70-тен асты, дұрыс па? 70-тен асқан шағымда, мысалы енді қазақ айтады ғой, балам бағат деген шағымда әңгімен ашығы, былай шаққан кезде балаңызға қарайлаған ол сіздің де қабырғаңызға қайыстырады шығар? Өзім қашан арман кеткенше сол балама қараумен жүремін сол. Сондай жағдай болған, басқа жағдайым жоқ. Енді әкенің қамқор деген жақсы ғой, бірақ мысалы парақаттың жарымен біз үш баласы бар, ол кісілер неге қарайласпайды деген көрермендерде сұрақ туындауы мүмкін де, оған не айтасыз? Оны мен балаң өз шешсін, мен оны шеше алмаймын. Сол авариядан кейін сол екеуі екі жаққа кетті, содан бері хабар алғаным жоқ, неғаным жоқ, әкесі я шешесі ол олардың. Сол балама өзім келіп қарап жүргенсің, ол жағдайын білмеймін. Балаң өз шешеді, екі келінменің балаң ортасындағы несіне мен түспеймін, өздері шешеді оны. Бұл енді үлкен сынақ қой. Жалпы осы апатқа дейін мысалы ұлыңыздың қасында жүрген қазір достары келіп қарайласатын бар ма? Жалпы мынау апаттан кейін былайша айтқан кезде адамдардың бетпердесі ашылып, қазір ешкім қалмады ғой қастарыңызда? Пока ешкім жоқ. Ара тұра әйелім келіп қарап кетеді, мен ауылға кеткенімде ара тұра жіберіп тұрамын, сол кезде келіп қарап тұрады. Сөйтіп өзім қайтып келемін, өзім қараймын. Әкесі шешесі болып жүремін, осы жерде тамағына қараймын, киіміне қараймын. Тіпті жұмыс болса сол біреулердің жұмыстарын істеп, тіпті нан пұл болсын деп тауып әкеп қолына беремін балам. Мен анау мынау жұмсамаймын. Қолымды аяғымды көріп тұрсыздар, жұмыс істемейді жөнді.
Қарахат Аманов осы уақытқа дейін өзінің мүгедектігін растай алмай жүргені немесе ұзақ уақыт өткенде кінәлі өзі. Жалпы бөлсеңіз, берді ма мүгедектік? Мамам қинады деп ойлаған сөйт. Мамам мен әзірше бабам менің бірге тұра тұрайын деді. Балдарым алдында ондай жағдайда жатпайын деп өзім бөлік кетіп қалдым. Кейіпкеріміз парақаттың мәселесін тыңдадық. Енді оны өзінде сергелденге салт деген істі соңына жеткізбеген емханаға барып мәселенің мән-жайын бірге біліп қайтайық. Парақат Алматыдағы қалалық нөмірі 22-ші емханада тіркеуде тұр. Жүріп тұруы қиындаған соң оның үстіне көңілі әбден қалғандықтан бұл жақтың есігін қақпағанына біраз болыпты. Так 413-ші, мына біз деген 400 екен. Саламатсыз ба? Аха, КТК арнасы таудамайсыз бағдарламасы. Аха, бізге бастар керек еді. Сізге тұрмыз. Бірақ бас дәрігерді кабинетінен таппадық. Әрі-бері жүрген соң ақыры не мәселе деп бөлім меңгерушісінің бірі қабылдады. Біздің кейіпкеріміз есімі Парақат Аманов. Қазір құжаттарын көре жатасыз. Сіз бұл қай бөлім және аты-жөніңізді қызметіңізді таныстырып кетсеңіз? Бұл номер 22-ші қалалық емхананың жалпы тәжірибелік бөлім 2-ші бөлім дәрігері. Мен бөлім меңгерушісі Нұрмұхамет Гүлмира Сейсенбековна. Бұл кісі толық құжаттарын берсін, мен құжатмен танысайын, ары қарай сізге қалай мән-жайды түсіндіріп айтып бере аламын. Сен қысқаша баяндасақ, 2018-де жол апатына түскен, көлік қағып кеткен, одан кейін осы жаққа жаңағы теміржолшылар ауруханасына осы жаққа жолдамамен келген, тіркеуге тұрған, одан кейін енді былай қараған кезде мүгедектікке жолдама беретін кезде жұмыс орта жолдан тоқтап қалып, бұл кісі әлі күнге мүгедектік мәртебесін алмай келе жатыр екен. Осы мәселенің мән-жайын білмек екен, құжаттары қолында бар. Науқас бізде 22-ші қалалық емханада 11-ші аумақ бөлімінде тіркеуде тұр. Науқастың қазір барлық толық данын дамумет арқылы ашып көрем. 22-ші жылғы диагноз. Бұл кісіні қазір оң қолым, оң сол аяғы істемей деп тұр ғой. Міндетті түрде ауруханаға жатқызуымыз керек. Егер біздің емханада жоқ кеңестер болатын болса жеке мамандардың, біз тегін направление арқылы қалаға жібереміз. Бір ғана выпискасын көріп, бұл кісіге біз мүгедектік беріледі или берілмейді деп шеше алмаймыз. Науқасты толық біз тексеруден өткіземіз қайтадан. Одан кейін мүгедектіктің консультациясына жіберіп қана шешім шығарып аламыз. Енді бір сұрақ, мен мынау страховка. Енді бұл кісіні қазір мен қарадым. Бұл кісіден страховка жоқ. Сақтандыру төленбеген жағдайда енді сіздерде ондай сәт болатын шығар осындай оқиғалар. Ондай жағдайда қандай амалы бар? Ақшасы жоқ болса, жағдайы жоқ болса келуге. Бұндай жағдайлар бізде пациенттерге жиі қайталанады. Бұл пациенттерге біз поликлиниканың көмегінен ешқандай бере алмаймыз. Тек қана поликлиникадан әлеуметтік көмек, соцработникті машина бөліп, жұмыссыздықпен қамту орнына апарып тіркете аламыз. Тіркегеннен кейін бізге базаға науқас застрахованный деп шығарып берсе, ары қарай біз тексеру жүргізе аламыз. Сергелденге салған сақтандыру төлемінің жоқтығы Парақаттың көңілін қапа қылды. Мұндай тығырыққа тірелген жағдайда қайтпек керек? Медициналық сақтандыру қорына барып, бұл сұрақты тікесінен қойдық. Қалай біз Парақатқа көмектесе аламыз? Ең бірінші, конечно, участковый врачыңызға барасыз. Анау бәрі мистағы или мына бұрынғы записьтарыңызды бәрі жаққа ол жазып келтіру керек. Если бір участковый врачыңыз кетіп қалды, значит, заведующийға барасыз. Біз қазір звондап айтамыз, заведующий қабылдайды ма? Или, наверное, есть басқа участковый врач. Мен меңгерушіде болдық. Енді ол кісілер енді қарады, жаңа невропатолог бар, басқа 9 жерге барып қаралу керек қой мамандарға. Иә. Мамандық бірінші участковый врач, бірінші участковый өз невропатолог, ана участковый врач бұны до учетқа алу керек. Қазір біз қарап отырмыз системада ол ешқандай диагнозбен учетта тұрып жатқан жоқ. Енді ол учетта, диспансерный учетта тұрса, хотя бы невропатолог 6 айда бір рет запись жасау керек қой. Жаңа біз болған кезде олар айтты, егер сақтандыру жаңа төленбейтін болса, онда қайтадан қарау, қайтадан енді үлкен уақыт өтіп кетті ғой. Қайтадан қарау керек, денсаулығын тексеріп сон ФТЭКке сақтандырусыз жібере алмаймыз деді. Мұндай жағдайда не істеу керек? За 4 месяца ему надо заплатить, который пропущен, и тем самым получится у него статус в системе ОСМС. Или же, если, конечно, возможности нет платить, и никто, как говорится, в данном случае ему не может помочь, мы всегда рекомендуем обратиться в центры занятости. Бағдарлама түсіру барысында, егер төленетін болса жаңа қалған жаңа 4 ай, ондай жағдайда бірден жаңағы қайтадан қаралып, жаңағы тексеріске мүгедектік мәртебесіне жіберуге бола ма мысалы? Болады, болады. Төлесе 4 айға статус бір күнде пайда болады. Сол кезде бәрі необходимый консультацияны, анализдарды өтуге болады.
и в ТЭК-ке жіберуге болады. Яғни сақтандыруды төлеген жағдайда жаңағы жұмыспен қамту орталығына барудың ондай қажеті жоқ, дұрыс па? Ондай қажеті жоқ. Сақтандыру мәртебесін алу үшін соңғы бір жылда ай сайынғы төлем үзілмеуі тиіс. Ең төменгі шегі қазір 4200 теңге. Азаматтың оны төлеуге жағдайы болмаса, жұмыспен қамту орталығының көмегіне жүгінеді. Жұмыссыз ретінде тіркеген соң ортақ базада оның сақтандыру мәртебесі жаңарады. Парахат Амановқа қатысты ең бірінші өзі мүгедектігін растау үшін ол кісіге медицина қызметіне жүгінуге қажет. Медицина қызметіне жүгіну үшін ең бірінші ол кісі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды төлеу керек. Әрбір азамат біздің Қазақстан Республикасының, оны біздің Қазақстан Республикасының заңы міндетті әлеуметтік медицина сақтандыру заңына сәйкес ай сайын өзіне ақша төлеп отыру қажет. Егер ол кісі қандай да бір жағдайға қатысты өзінің міндетті әлеуметтік медицина сақтандыру төлемеген жағдайда медицина мекемесі оларға қызмет көрсетпейді. Қазіргі уақытта Парахат Аманов осы уақытқа дейін өзінің мүгедектігін растай алмай жүргені немесе ұзақ уақыт өткенде кінәлі өзі, себебі әрбір азамат өзі жүгініп өзі медицина қызметкерлерінен және де медицина қызметін алу керек құжаттарды, тиісті құжаттарды жинап өзінің мүгедектігін растау керек. Тепсе темір үзетін 35 жасында болған апаттан соң Парахаттың өмірі сүреңсіз сүрлеуге түсті. Алғашқы айларда төсекке танылып, өздігінен қимылдаудан қалды. Сондай сын сағатында әйелі мен үш баласына масыл болмаймын деп отбасынан өз еркімен алыстады. Қазір Алматының шетінен жалдаған қуықтай бөлмеге жылу беріп отырған әкесі. Анасы арагідік келіп тұрады. Ол да аядай жалдамалы пәтерде өлместін күнін кешіп, баласының амандығын тілейді. Отбасынан бөлек кеткені жүрегіне батады. Неше жыл өзім бақтым. Баламды аман қалғанына шүкір деймін баламның. Енді группаға шығарайық десе шығара алмадық еш. Сосын сіздерге өтініш еткенбіз. Енді баламды шығарып берсе деп. Ердің жас сөйлеу кейіп кетірмін деген 40-қа шықты қазір. Өзінен сұраған болатынбыз, әңгіме тарттық, бірақ та енді бұндай қиын сәтте әңгімені ашуға енді үш баласы мен жары болды, енді олар не себеппен кетті, осындай сондай қиын кезіне кетіп қалды ма? Бала шағасының үшін не болмай қойын деген шығар, сосын өзім бағаншы баламды аяғынан тұрғаншы деген, енді пастерден режимді жатты, қарасты, балалар көмектесті, өзім пастерін қарап отырдым балама. Арасында жұмыс істеп, әйтеу ақша керек, дәрісіне керек. Қиналып не қылдық, квартирадамыз, өзіміз басымызда үй жоқ қазір. Сопаларды қарап әмесін. Сосын білмеймін енді баланың қандай неған. Қиналды, мамам қиналды деп ойлаға сөйтіп. Мамам мен әзірше бабам менің бірге тұра тұрайыншы деді. Сондан кейін жарайды енді оныған кеуіне қарадық. Масыл болмайын деп шешім қабылдаған болар. Кетіп қалмайды әйтеу аяғынан жүріп, әйтеу көріп баға шықты. Бала шығасына барады ғой, балалары келеді, келілер келеді, көреді. Балаларына жіберіп тұрамын, барады базарлықтарына алып, хабарласып тұрады постоянно балаларыменен. Енді мынадай жағдайда оның кейін өзі қолында отырғысы келмей тұрған шығар. Әңгімені ашық, енді 70-тегі өз әкесі қарағанша жанында келіп жары неге қарамайды деген, енді қазір төсектен тұрды, жүріп тұра алады. Балам енді сол масыл болмайыншы деп неғып тұр ғой оған. Енді маған айтпайды, мен өзім сеземін. Парахаттың өзі де отбасы туралы көсіліп әңгіме айтуға құлықсыз, жанарының ар жағына тығылған ішкі жарасын жариялағысы келмейтін сыңайлы. Оған жарыңыз оңайшылықпен келісті ме? Кетем дегенде қалам күтем деп, мен де әңгімені ашқан өмірде түрлі сынақ болады, түрлі жағдай болады. Бірақ екі адам бір-бірімен қосылған кезде, мысалы, серттесіп, анттасып, ыстық суығында бәрінде бірге боламыз деген, мысалы, өздерінің ұйғарымдары болады. Енді бұндай сәтте төсекке тартып жатқан кезде өзіңіздің ондай шешімін қабылдауыңыз қаншалықты шындыққа жанасады? Жоқ, ол жағдайда мен өзім шешім қабылдадым. Просто бала шағамның алдында төсек тартып, мен туалетке кіріп шығамағаннан кейін балдарым алдында ондай жағдайда жатпайын деп өзім бөлек кетіп қалдым. Соңғы рет отбасыңызды қашан көрдіңіз? Болмаса олар соңғы рет сіздің осы тұрып жатқан жеріңізді келіп көрді ме? Иә, келіп тұрады, араласып тұрады, келіп жағдайымен
Балашағым кеп тұрады, әйтеуір, Аллаға шүкір. Өзім барып тұрамын, әйтеуір, ақсаңдап осын. Бір қалада тұрып, бірақ бөлек тұрған сіздің өзіңіздің жүрегіңіз ауырмай ма болды? Енді ауырады ғой, амал жоқ. Қандай рұқсаттар керек? Кіруге. Бұл мемлекеттік мекемесі жоқ. Өлсең өле бер деп атыр. 3 айдан 4 айдан төлеп атырмын, страховкам вообще берілмей атыр маған. Жауап бермейміз. Бұл кісіні бамасы алып кетті. Бұл кісінің өзінде біраз минустары бар. Дау-дамайсыздың қолға алған әрқайсы кейіпкердің мәселесімен біз осылай сондайын жүруге дайынбыз.